Құрметті Азаттық радиосының көрермендері, біздер қазір Нұрсұлтан қаласының маңындағы Ақмола ауданында тұрмыз. Бұл жерде қуғын-сүргін құрбандарына арналған мына Алжир мұражайы бар. Осының қасына міне қазір Нұрсұлтандағы бір топ белсенділер жиналып, саяси тұтқындарды қолдау акциясын өткізіп тұр. Олар осы Қазақстанда қазіргі сәтте қамауда, түрмеде қамауда отырған саяси тұтқындардың қатарына кіргізілген барлық адамдарды босату акциясын өткізіп жатыр. Қазір жақсылап көрсететін боламыз. Бұл Алжир мұражайының алды. Бұл жерге мынандай бір үлкен монумент қойған екен. Қасірет қақпасы деп аталатын. Саяси қуғын-сүргін құрбандарының рухына тағзым етейік. Бүгін жексенбі болғанына қарамастан мұражай жұмыс істеп тұр. Оны келушілер, көрушілер көп. Акцияға жиналғандарды, қатарына қосылуға келіп жатқандарды бар. Кімдердің суреті бар екенін жақындап көрейік. Ержан Елшібаев. Жаңаөзен қаласындағы жұмыссыз жастардың мәселесін көтерген белсенді Мүсілім Сапарғалиев, Руслан Гинатулин. Сіздер қазір мына қолдарыңызда көтеріп ұстап тұрған адамдардың несі туралы айтасыздар ғой, да? Қандай немен отырғаны туралы түсініктеме айтып кетіңіздер. Жазира Демиева, Оксана Шевчук, Гүлмира Калыкова, қазір иғамақта отырған Ақмарал Керімбаева. Серик Жахин. СИЗОда отыр. Серик Жахин. Серик Жахинды митингке шыққаны үшін 408-ші баппен айыптап, 405-ші баппен айыптап, ол қазір СИЗОда қамауда отыр. Жуырда бұл кісінің анасы қайтыс болды, бірақ соған топырақ салуға да жібермеді. Түсіндіріп айтасыздар ма мынау акцияларыңыз туралы? Қайырлы күн, құрметті қауым. Біз астаналық белсенділер бүгін осындай үлкен шараға, акцияға, яғни саяси тұтқындарды босатуды талап еткен акцияға шығып отырмыз. Біздің талаптарымыз саяси тұтқындар босатылсын. Көп жылдар бойы осы режимнің құрбаны болған, осы жүйенің зардабын кешкен адамдар босатылсын деп талап еткіміз келіп отыр. Дорогие друзья, добрый день. Сегодня мы проводим акцию «Свободу политическим заключенным». Мы приехали в это место, в Алжир, не зря. Это лагерь жен изменников Родины, как называлось раньше при Сталине. То есть люди невинные, которые пострадали от сталинской системы, они проходили огромнейшие пытки, лишения, разлучались с их семьями, дети росли без матерей. Точно так же, как и сегодня, к сожалению, детей отнимали от грудей и невинных людей, гениев, самых лучших представителей казахской нации гнобили в таких ссылочных лагерях. Сегодня, к сожалению, в независимом Казахстане после 30 лет независимости мы до сих пор имеем политических заключенных, мы до сих пор имеем жертв и людей, которые страдают, которые теряют свое здоровье в тюрьмах, которые теряют свою жизнь, годы жизни, у которых отняли самое важное
ресурс, самый важный ресурс человеческой жизни – это их время, это их здоровье, это их способность быть рядом с близкими людьми. Мы приехали в лагерь жен политических изменников, как раньше это называлось, не зря, потому что сегодня мы имеем таких же жертв системы. Системы, диктатуры, к сожалению, к большому сожалению. Мы хотим сегодня потребовать свободу политическим заключенным. Мы считаем, что позор, что после 30 лет независимости мы имеем до сих пор такую трагедию. Мы имеем политических заключенных, 28 политических заключенных. Это то, что сегодня официально знаем мы, то, что официально сегодня знает международное сообщество ООН. И сегодня 28 активистов мы держим лица, фотографии лица этих граждан. Людей, которые невинно и незаконно были помещены в тюрьмы и которые сейчас проходят огромные лишения в своей жизни. Мы хотим потребовать свободу политзаключенным. Начнем говорить о наших героях. Пусть каждый скажет несколько слов. Меня зовут Куремендер Мауса Серик Жахин. Улксы 405 статьямен, қылмыстық істің 405 статьямен қазір үш ай болды, Астана қаласының СИЗОсында отыр. Бұл кісі ешқандай жарыс деп есептеймін, бұл кісінің 5 баласы бар. Бұны бостандыққа жіберу керек бұл кісіні. Бұл ешқандай кінәлі емес, бұл бәрі тек режимге қарсы шыққан адамдар. Келіспейді, дұрыс өмір сүргісі келеді. Қазақстанымызды, елімізді ұстағысы келетін адамдар бұның бәрі де. Жазықсызына жазықсыз қазір түрмеде отыр бостан босқа. Жақында мамасы, анасы қайтыс болды 25-ші шілде күні. Соған топырақ салуға жіберген жоқ бұл билік. Бостандықты сұраймыз бостықты. Жәкен Серікке бостандық. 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 На құрметті акцияға шығушыларда, каждый, пожалуйста, чьи портреты вы поднимаете, вот об этом человека расскажите, ладно, кімнің суретін көтеріп тұрсыздар, соны көрермендерге айтып өтсеңіз. Акмарал Керембаева – замечательный человек, добрый, отзывчивый. Она индивидуальный предприниматель. Она, к сожалению, мама-одиночка. У нее нет мужа, и даже при этом самом на данный момент ее дети проходят обучение. Ей нужно оплачивать их обучение, ей нужно оплачивать ее аренду. Но в то же время ее посадили на 2 месяца домашнего ареста, лишив ее возможности заработка для ее детей. И сейчас ее опять посадили на 3-й месяц, продлили это заключение. Несмотря на ее тяжелое материальное положение, нам, индивидуального предпринимателя, доброго, отзывчивую женщину, мать-одиночку посадили незаконно, только лишь за то, что она имела дома какие-то флажки национальные, хотя она индивидуальный предприниматель, она их продает. Это вот после выборов, да? Да, это было или после перед выборами? 7 июня. 7 июня. До выборов она просто выходила выразить свои требования, да, из-за этого. Сколько месяцев уже она сидит? Она сидит уже 2 месяца, и сейчас продлили на 3 месяца. Возможно, ну, ага. Мы, возможно, ага. Возможно продлили. Ага. Продлили уже? Точно? Точно продлили? Конечно. Я так думаю, это... Да? Да? Я сейчас вот держу... Оксану Шевчук, это мама многодетная, самая младшая, ее ребенку, вот, ну, на сегодняшний день 10 месяцев. Ее 7 июня закрыли под домашний арест, и по истечении 1 месяца властям показалось, видать, этот метод наказания очень мягким, ее сейчас держат в местах лишения свободы. На момент, когда Оксану закрыли, ее ребенок еще был грудным. Вот Ева Шевчук, и на сегодняшний 10 месяцев, да, и отняли и ребенка от грудного молока. И закрыли ее, как бы непонятно какой срок, лишили свободы. И она даже не увидела первые шаги своего ребенка. Мы требуем свободу нашим матерям. Я хочу рассказать про Гульзипу Жалкерову, тоже наша гражданская активистка с Алматы. Также была, так же, как и Оксана Шевчук, была посажена на 2 месяца в СИЗО, также она сейчас отбывает. Хочу рассказать именно про Гульзипу, то, что у нее ребенок
как правильно сказать, шехтевля с особенностями, да. Угу. Ну, грубо говоря, это инвалид у нее ребеночек. Несмотря на это, наши власти поступили очень жестоко, я считаю, посадили мать на СИЗО. Поэтому я также требую, да, также выступаю сегодня за ее свободу, чтобы выпустили Гульсипу Джаукерову. Дальше. Эта женщина Гульмира Калыкова, она живет в городе Астана, является гражданским активистом. Перед 9 июня, перед выборами, у нее был обыск, и ее посадили на 2 месяца под домашний арест. Сейчас еще на месяц они продлевают. Ее посадили только по одной причине, то, что она выражает свое мнение. Статья 405, часть 2, экстремизм. Активисты не экстремисты. Эти женщины, они просто хотят жить в правовом государстве, в демократическом государстве. И мы считаем, что если человек выражает свое мнение, он не должен сидеть в тюрьме. Ни в одном цивилизованном государстве, ни в Европе, ни в Америке такого нет. Это нонсенс, чтобы человек, выражавший свое мнение, сидел в тюрьме. И мы просим Гульмире Калыковой освобождения. Освободите Гульмиру Калыкову. Жазира Демилова, город Алматы. Как может вот такая хрупкая, тоненькая женщина представлять угрозу и общественный порядок в стране? Казахстанцы, разве вот так выглядят настоящие экстремисты? Сейчас ее маленькие детишки, малолетние, несовершеннолетние, оставшиеся одни дома, конечно же, переживают и каждую минуту думают, а как там мама? Что с ней? Как ее здоровье? Как она себя чувствует вообще? Что она кушает? И представьте, вот эта женщина, находясь безвинно, незаконно, в тюремных застенках, не может каждую минуту приласкать, обнять своих детей и просто, наверное, сходит с ума от беззакония и от того, что она не рядом. Женщины должны быть, мамы должны быть дома, рядом с детьми. Власть имущие, поймите, не это экстремисты. Не позорьтесь на весь мир. Уже весь Запад, зарубежье, Европа уже давно доказали и сказали вам о том, что 405-я статья – это не экстремизм. И не надо в нашем миролюбивом, спокойном народе искать, изыскивать и искусственно находить террористов и экстремистов. Все политзаключенные должны быть освобождены и немедленно. И Жазира Демилова должна быть дома с детьми, потому что она просто мама, она женщина, она законопослушный гражданин Казахстана. Ешқандай заңға қайшы істемес деген жоқ. Қытайдың геноцидіне қарсы Қытайдағы 3 миллион қазақтың құқығын қорғаған адам. Бұны Қытай геноцид жүргізіп жатқанын бүкіл дүние біліп отыр, барлығы да геноцид болып жатқанын мойындап жатыр. Ал біздің ел, үкімет бұғысыны Қытайдың тапсырмасы менен ұлттар араздық тудырды деген жала менен 5 айдан бері ұйғамағын ұстап отыр. Бұл ешқандай да ешкімнің арасында алауыздық тудырған жоқ бұғысы. Бұғысы тек қана сол Қытайдағы 3 миллион қазақтың құқығын қорғауы мен айналысты. Және де сол бізге сол арқылы Қытайдан төніп жатқан, Қазақстанға төніп жатқан қауіптің алдын алғысы келді бұғысы. Бар жазығы сол қазаққа дендеп кіріп баратқан Қазақстанға, дендеп кіріп баратқан Қытайды тоқтатқысы келді сол арқылы. Оның жазығы сол ел қорғау үшін болды. Ешқандай да басқа да қылмысы жоқ. Сондықтан шартсыз түрде босатылуын талап етеміз. Осы міне осылардың барлығында тездетіп босатылуын талап етеміз. Шартсыз түрде босатылуын талап етеміз. Менің ұстап отырған суретім Мұхтар Жәкішевтің суреті. Бұл кісі
Бүкіл әлемге танымал Уран Гуру деп аталатын атаққа ие болған үлкен бір біртуар азамат десем болады, заманның біртуар адамы, біртуар азаматы. Осындай ақылды қазақстандық Уран саласын дүние жүзіндегі бірінші орынға шығарған азаматты ешқандай халыққа, қоғамға түсіндірусіз 14 жылға жабық сотпен соттап, қазір міне 10 жылдан бері түрме, 10 жылдан аса түрмеде отыр. 10 жылдан аса әртүрлі Қазақстанның әрбір өңіріндегі зонаға апарылды. Барлық денсаулығын жоғалтып, үшінші деңгейдегі қазір инвалид болып отырған кісі. Демек, осындай бас ауыртқан азаматты қорғап, денсаулығынан айырып, 10 жылдан аса өмірін ұрлаған жүйеге мен Мұхтар Жәкішевті босатыңдар деп талап еткім келеді. Бұндай жамандық ешқашан жақсылықпен аяқталмайды. Бүкіл әлем біледі. Оның тапсырмасы бойынша Мұхтар Жәкішев 2015 жылы ешқандай шартсыз босатылуы керек еді. Бірақ бұл талап оның талабы, Біріккен Ұлттар Ұйымының талабы орындалмай отыр. Біз Қазақстан қауымы бұған қарсымыз. Біз оның тағдырын бақылап отырмыз, жіті бақылап отырмыз. Ол 10 жылдан бері, 14 жылдың 10 жылын отырған адам еш жазықсыз. Оның себебін ешкімге түсіндірген жоқ. Жабық сотпен сотталды. Не үшін отыр, әлі де белгісіз. Қаншама жылдарын ұрлаған осындай жүйе, оның денсаулығын жоқ қылған жүйе, отбасынан оны ажыратқан жүйе. Сіздерден талап етемін, Мұхтар Жәкішевке бостандық. Бостандық! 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 Тағы да әркім айтып өтсе, кезекпен кезек кімнің суретін ұстап тұрғанын айтыңызшы. Қазақ бауырларым, бүкіл қазақстандыққа менің айтатыным, бұл Макс Боқаевты білмейтін қазақ азаматы жоқ деп ойлаймын. Бұны білмейтіндер қазақтардың ішіндегі ең сол көкірегі әлі оянбаған, әлі ешнәрседен хабары жоқ қазақ деп ойлаймын ол қазақтар. Қазақтар көздерінде ашып, көкіректерін ояу болса, барлығын айтарым ояныңдар, жиналыңдар, бірігіңдер деймін. Мына 2016 жылдан бері қаратай осы қазақтың жер мәселесін ата бабадан мұра болып қойған жер үшін басын бәйгеге кетіп жан пида еткен азаматымыз Макс Боқаев үшін мен бостандық талап етемін. Бүкіл биліктегілердің де уже өзгеріп, мынау заманның, уақыттың өзгеріп келе жатқаны уже белгілі. Енді барлығын осы бір какой-то жақсылық, бір шешімге келіп, қазақтар қазақ үшін, қазақты жаңалдегідей түрмеге жауып, қазақтан жау жасап, қазақтың ішінен жау шығарып, көптен бері мына қазақты қалай құрту амалын жасап келе жатқан шет жердегі оңкей жауларымызға қарсы тұрып, бәріміз бірігіп, бір жұдырыққа жұмылайық деген ойды айтып, мына Макс Боқаев бауырымызға биліктегілерден жоғарыдағы отырған барлығыңа ойланыңдар. Өзіміздің ағайындарды түрмедегі бостандық, түрмедегі жазадан құтқарып, бәрін бостандыққа шығаруын талап етемін. Бостандық! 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 Аран Атабек — это один из тех политзаключенных, у которых самые длительные сроки и которые дольше всех находятся в заключении. Он приговорен к 18 годам лишения свободы, и из них находится в тюрьме уже 13 лет. Причем огромное количество этого срока он находился в колониях строгого режима, был изолирован, и ему не позволялось видеться с родными. Он впервые за все эти годы, только недавно мы увидели его фотографию. Этот человек сидит, потому что он защищал людей от несправедливой программы «Шанарак», и он пытался защищать наших граждан, их права, их свободы. Он находится в заключении, потому что отказывается быть сломленным, отказывается признавать вину за то, чего он не делал. И этот человек несгибаемый. Мы требуем его освобождения. Бостандек! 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 Алмат Жұмағұлов 7 жылға бас бостандығынан айырылды. Кенжебек Әбішев 8 жылға. Бұл кісілерді жиһазшылар деп жала жауды, және орынды омырып бар. Осылай кете берсе біздің елімізде бас көтерер азамат қалмайды. Сондықтан осындай жаза нақақтан нақақ жауына қарсымыз.
Осы кісілердің барлығында мына тұрған барлық кісілерге бостандық тілейміз. Бостандық! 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 Каэрлы Омар. Сейчас идет судебный процесс над Каэрлы Омаром. Каэрлы Омар – участник объединения «Жертв Дары», которая активно занималась вопросами продажи и сдачи в аренду казахстанской земли. За свою гражданскую позицию, за вот свою деятельность, на него было сфабриковано по мизерной сумме, на сумму иск, дело, уголовное дело, которое сумму постарались раздуть и так далее. Вот. Человек находится уже 10 месяцев в СИЗО, как будто он там матерый преступник или что-то такое. Ему даже отказали, вот недавно заседание было, в домашнем аресте. Хотя у него состояние здоровья там пошатнулось, он перенес микроинсульт. Вот. Ему в этом даже отказали. Я знаю его лично, это скромный, деятельный человек. Народ Казахстана, я призываю вас не давать в обиду таких людей, которые не только патриотов настоящих страны, они, которые не только за себя, это за страну, за будущее страны они действовали и переживают. Призываю народ 6 августа в 3 часа будет заседание очередное суда по адресу Астана, Женис, проспект Женис, 15А. Призываю прийти и поддержать Каэрлы Омара, настоящего патриота страны. Бостандық! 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 Барлықтарыңыз айтып шығыңыздаршы, қолдарыңызға көтерілген портреттер туралы адамдар білмейді кей біреуі. Біреуі Ануар Ашыралиев деген, біреуі Муслим Сапарғалиев деген. Осы екі кісі... Міне тағы да осы Алматының кісілері ғой, Еркін Казиев, Мүсім Сапарғалиев және Ануар Ашыралиев деген бұл алматылықтар, Алматының кісілері осы 405-ші статьямен отыр қазір, ол экстремизм деген. Бұл кісілер тек қана гражданский активист деп айтады ғой орысша. Бұл кісілер ешқандай бұзақы жасаған жоқ, ешқандай қылмыс жасаған жоқ. Мысалы, они обществу не угрожают, имеется в виду, да, безопасности обществу. Это мирные люди, совершенно мирные люди, это патриоты, более того, это люди, которые любят свою страну, хотят, чтобы страна процветала. И вот эти люди сейчас сидят в тюрьмах за свою гражданскую активность. За позицию свою гражданскую. Они не воры, они не убийцы, они не дебоширы, они не алкоголики, они не пьяницы, они хорошие люди. Это люди, которые действительно, и благодаря таким людям Казахстан, я считаю, живет и будет жить. Бостандық! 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 У меня здесь Руслан Гинатулин, это казахский рэпер, и он за свое мнение, за свое слово был осужден, и сейчас он находится в тюрьме. Здесь Игорь Сычев, это тоже блогер из Петропавловска, и они сидят вот с 15-го года. Только за свою позицию, за то, что они высказали свое мнение, их осудили и сделали из них экстремистов. Свобода слова, да? Да. Бостандық! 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 Жаке. Ярослав Галышкин. Кто скажет Ярослав Галышкин? Ярослав Галышкин. Галышкин – журналист, да? Это журналист. Он тоже с Северо-Казахстанской области. Сидит за свою журналистскую деятельность, освещает события, происходящие в Казахстане. Сакен Тулбаев, он тоже блогер. Сакен Тулбаев тоже блогер, да. Уравненная СМИ. Вот кто еще расскажет? Халас Нурбиев, это кто, знаешь? Халас Нурбиев, наш гражданский активист, который выходил не раз на мирные митинги в Алматы.
как Калас Нурбиев, нужно брать пример. Я говорю, вот, а свою патриотизм. Я плохо, что не слышу. Он просто высказал свое мнение, Калас Нурбиев, на мирном митинге 1 мая. За что он сейчас задержан? И под арестом. Халас Нурпиисов пролайт уже тарах, а? Халас Нурпиисов абсолютно простой гражданин, преподаватель истории в обычной школе. Он высказался по поводу жизни не только своей трудной в Казахстане, но также миллионов граждан, которые сводят концы с концами, которые, можно сказать, выживают и не видят днями, целыми днями своих, свою семью, чтобы просто обеспечить, да, какие-то самые базовые вещи своей семье. Он просто высказал свое мнение по поводу зарплат учителям, по поводу социального обеспечения, по поводу в целом социальных проблем в нашей стране. И за высказывание своего мнения на мирном митинге 1 мая этот человек сейчас находится под арестом за свое мнение, просто за то, что сказал. Он один из тех, кто пострадал невинно за то, что имеет просто свое мнение и гражданскую позицию. Мы требуем ему свободу. Босканды! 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 Ангара, это слово Уралбек Умар тұралы. Уралбек Умар ол ағамызда сол экстремист деп, жаңағы джахадист деп. Джахадист деп бізді мұна Алмат Жұмағақұлов, Кенжебек Абешев, потом Уралбек Умар ағамыз 8 жылға кетті жазықсыздан. Енді біздің халықтың сұрайтыны осылай біздің азаматтарымыз, азаматшаларымызды босандыққа шығуын біз сұраймыз. Біз сол себептен осы жерде жиналып тұрмыз. Мына жерде Мұхтар Жәкешев ағамыздың сотында да болдық. Әділеттік мүлдем жоқ. Әділеттік болса екен деймін. Мен өз тілегім. И және де осы отырған, жазықсыз отырған осы ағаларымыз аман-есен отбасына оралса екен деймін. Тура биде туған жоқ деген сияқты соттарымыз туралығын, әділдігін шығарсақ осы кісілердің барлығына. Мына болып қойған алдағы болатын соттардың да барлығы тек қана әділдігін, бір Құдайдың бар екенін ұмытпай, тек қана шындықты айтып, туралығын шындықты талап етеміз барлығымыз. Бұл кісілердің бәрі ешқандай жазықсыз, осы жерім, елім деп жоғары жаққа шамалы өздерінің үнін шығарғанынан отыр. Былай қарасаңыздар, ол жоғары жаққа ұнамады деп, ол біз әйелі сияқты көретті де халықта. Мына әйелі ұнамады, ажырасам деген сияқты шамалы артық айтқан адамның барлығын қамап жатыр. Барлығын 405-174 баптармен жазықсыздан жазықсыз жапа шектіріп, бала шағаларына да қарамай түрмеге тоғытып жатыр. Осы кісілердің барлығын бостандыққа шығуын талап етеміз. Я бы еще хотела вот поддержку Ержана Ельшибаева, это наш женоузенский мальчик, молодой парень, который освещал также события в женоузене. Он вел свой блог по правонарушениям со стороны полицейских. К нему домой, насколько я помню, также приходили, да, его также запугивали, просили удалить его посты, насколько я помню, вот это вот про этого молодого человека. Акиматтың алдына шығып жұмыс талап еткен. Акиматтың алдына да жұмыс талап еткен. Жас жігітіміздің бірі, және де бұл қазір СИЗО-да отыр. 4 ай қамағында отыр, есімде болса. Және де осы жігіттерге біз осы негізі бүкіл осы суретте тұрған бүкіл жігіттерге, бүкіл қыздарымызға бостандық талап етеміз. Бәрібір де босатылсын. Биліктегі кісілер, естіңіздер, халықтың үнін естіңіздер. Босатылсын, бостандық берсін бәріне. Бостандық! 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 А про них уже сказали. Гүлзипа Жаукерова, это Бондар, Гүлмира Калыкова. Гүлмира Калыкова, Гүлзипа. Услеп Сапаргалеев. Эти все 405-е. Ну, 402-е. Экстремисты. Экстремисты, потому что сказали правду, да? Да, экстремисты. Сказали, сейчас у нас нет, тот, кто говорит правду, тот экстремист. Это любимая статья, 405-я, часть 2-я. Всех запугивать. Из честных, порядочных. Всегда сказали, что является в совете заключенным. Осужден на 7 лет.
Асет Амишев. Из-за того, вот что его сестра Ботаджер Демали является гражданским активистом, который сейчас находится в Европе, получил это политическое убежище. Также недавно 18 сенаторов Америки подписывали петицию о освобождении Искандера Ерембетова. Также он подвергается пыткам в местах заключения, но наше Министерство иностранных дел отказало, получается. Я требую освобождения Искандера Ерембетова. Азаттық радиосының көрермендері, мне біздер қазір Нұрсұлтан қаласының маңындағы Ақмола ауданындағы Алжир мұражайында тұрмыз. Сталиндік қуғын сүргін құрбандарына арналған осы жерге келген мына астаналық белсенділер қазіргі қамауда әртүрлі себептерменен отырған адамдарды, олардың саны 28 екен, міне солардың суреттерін ұстап шығып, оларды босатуды талап етіп отыр. Свободу политзаключенным деген үлкен плакат жазып, және әрбір адамдардың суретін ұстап шығып, міне соған қатысты, олар кімдер екен, не үшін бостандық талап етіп жатқандарын айтып шықты. Тағы да біраз көрсетпей кейін назарларыңызға. Бостандық! Асет Абишев – это наш казахстанский патриот и активист, человек с неравнодушной душой и сердцем, который болеет не только за себя и за свою семью, а за весь Казахстан. И только за какой-то минимальный репост, да, насколько я знаю, в соцсетях. Как можно человека заключить в тюремные застенки, абсолютно безвинного, абсолютно незаконно? Поэтому мы требуем, если наша власть не хочет показать себя, что она настолько труслива и прогнила до конца, освободить этих людей немедленно. Бостанды! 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 Ендігі халық оянды. Халық ешқашанда осыншама жаңағы саяси тұтқындардың көбеюіне жол бермейтін анық көріп отырсыздар. Халық ендігі үндемей отырмайды. Халық ендігі осының бәріне көніп отырмайды. Біліңіздер, заманның өзгерісі алыс емес. Өзгерістің ауылы алыс емес біздің халқымызға, біздің елімізге. Сол өзгерістер бәрімізге тиімді, бейбіт жолмен болса екен деп тілеймін. Мен ең бастысы осы жазықсыз отырған жандардың босатылуы Қазақстанның демократиялық жолға түсуінің белгілі бір, ең бір маңызды белгісі болатынын анық білемін. Егер біздің елде саяси тұтқындар болса, политзаключенныйлар болса, онда біз ешқашан біз демократиялы, зайырлы ел деп айта алмаймыз. Сондықтан да егер өзгеріс осындай бейбіт және дұрыс жолмен өтуін қаласаңыздар, халықтың ашу ызасын, халықтың наразылығын одан сайын өсірмейміз, көбейтпейміз десеңіздер, жазықсыз отырған жандарды
босатуларыңызды халық болып талап етеміз. Босанды! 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 Босанды дейін, осы азаматтарың артында, әр қайсының артында бір топ адамдар тұрды, қолдаушылар тұрды, сұраушылар тұрды. Бірақ бүгінге дейін біз ешқандай нәтижеге жете алмаған себебіміз, осы әр қайсы адам жеке-жеке әрекет еттік, басымыз қосылмады. Енді біз бәріміз түсініп жеттік, біздің басымыз қосылу керек. Міне, осы адамдарды сұрайтын адамдардың барлығы бастығымыз бірлесуіміз керек. Бірлесіп барып, біз талабымызды қоюымыз керек. Әйтпесе біз жеке-жеке басақ, бізді ешкім тыңдамайды. Сондықтан бүгіннен бастап, мынау енді біздің бірігуіміздің басы осы. Біз бірігіп талап етеміз бұдан кейін. Бірігіп осы азаматтарды тез етіп бостандыққа шығаруын талап етеміз. Және бірігіп өзіміздің құқықтарымызды талап етеміз. Және бірігіп елімізге демократия талап етеміз. Босанды! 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 Біздің менің айтарым, мына қазіргі біз отырған әкесі Қазақстан халқы бірлікте дегенде, бар, сұраушысы бар. Ол халық осыны ұғылаңдар. 30 жыл ұйықтадық, енді ояндық біз. Иә, біз ояндық. 30 жыл ұйықтадық. Мы требуем прямой демократии. Мы требуем главенства закона. Вот эта вот назарбаевская демократия, она уже ушла уже в историю и уйдет. Мы требуем свободу политзаключенным. Свобода! Свободу политзаключенным! Свободу политзаключенным! Свободу политзаключенным! Свободу политзаключенным! Свободу политзаключенным! Свободу политзаключенным! Я еще раз хочу сказать, идет судебный процесс над КРЛ Омаром. Не дадим состояться произволу над ним. Еще раз, очередное заседание суда, поддержим его, состоится 6 августа, 15.00 по адресу Астана, Дангалы, Женес, 15А. Свободу КРЛ Омару. Казахстан подлежит. Қазақстан халқы бірлікте! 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 Құрметті Азаттық радиосының көрермендері, бұл Нұрсұлтан қаласының белсенділері. Міне бүгін олар осындай акция өткізіп жатыр. Қазақстанда түрмеде отырған саяси тұтқындар ретінде бағаланған барлық адамдарды босатуды талап етіп жатыр. Кіргесіндегі Ақмола ауданындағы саяси қуғын сүргіндерге арналған мына Алжир мұражайы. Осы жерге қазір мына Нұрсұлтан қаласының бір топ есенділері келіп, саяси тұтқындарға бостандықты талап етті. Олар қолдарына қазіргі кезде әртүрлі баптармен, әртүрлі айыптарменен қамауда отырған адамдардың суреттерін алып шығып, олардың не үшін сотталғаны туралы айтып, жалпы оларды босатуды міне талап етіп тұр. Демократия жолына түсу біздің бәріміздің қолымызда. Соның ішінде мына биліктің шешімдеріне көп байланысты. Біз сіздерден саналы, ақылды шешім күтеміз. Саяси тұтқындарға бостандық. Саяси тұтқындарға бостандық. Саяси тұтқындарға бостандық. Саяси тұтқындарға бостандық. Олар осы Алжир мұражайының алдын бекерге таңдап алған жоқ. Дәл осы жерде кезінде Сталин кезіндегі қуғын сүргін құрбандары және олардың әйелдерінің отырған жеріне арналған
осы мұражайдың алдына келіп, бұлар осы өздерінің талап-тілектерін айтып жатыр. Құрметті Азаттық радиосының көрермендері, біздер осымен қазір өзіміздің эфирімізді аяқтаймыз. Міне, жарты сағаттан астам уақытқа созылған өздерінің акцияларын Астана қаласының, Нұр-Сұлтан қаласының белсенділері осылайша аяқтады. Аман сау болыңыздар.